Пакистанның батысындағы Белуджистан провинциясында ланкестік әрекеттен 4 адам қаза тапты. Бесеуі жарақаттанған. Оқиға Панджгур қаласының маңында болды. Таш жолдың жиегіне қойылған жарылғыш затты көлікпен келе жатқан ауыл тұрғындары басып өтеді. Мұндай қастандықты кім жасағаны белгісіз. Оқиғаға қатысты тергеу басталды. Айта кетейік, аптаның бас кезінде Лахор қаласында да жанкешті теракт жасап 25 адам қаза тапқан. Ол жарылысты Талибан радикалды қозғалысы мойнына алған еді.